4-ші курс студенті Назерке Нұрбекова бұл Алматыдағы техникалық колледждердің бірін тәмәмдайды. Мамандығы темір жолдағы қозғалысты басқару мен тасымалды ұйымдастыру. Оқуын тек мамыр айында аяқтайтын ол қазірден бастап өзіне тұрақты жұмыс қарастырып жүр. Ыңғайы келсе ауылға барудан да бас тартпайды. Сондықтан жәрмеңкеде өзіне ұсынылған диплом мен ауылға бағдарламасына қатысуға қуана келісті. Мамандығым бойынша жұмыс істегім келеді. Қайда барамын деп ойланып жүргенде осы жәрмеңке болғанына жақсы болды. Осыған қарап қатысып, мағлұматтар алдым, және де анкетамды өткіздім. Енді болашақта жұмысқа кіремін деп ойлаймын. Қай жерде жұмыс болады, сол жерге барып істеймін деп ойлаймын. Алматыда немесе Талдықорғанда. Әуезов ауданында жұмыс жәрмеңкелері бір жылда екі рет өткізіліп тұрады. Ұсынылған мамандықтар көп. Бүгін белді 8 компания 52 жұмыс орнын ұсынды. Диплом мен ауылға бағдарламасына арналғандықтан еңбек орындарының бәрі Алматы облысында. Ауылдық жерлерде әсіресе тігінші мен заңгер және бухгалтер, көлік жүргізушісі секілді кәсіптерге сұраныс жоғары екен. Десе де ұйымдастырушылар жұмыс берушілер арасында білімді де сауатты мамандардың бәрі кең сұранысқа ие деп отыр. Мемлекетімізде жастар үшін үлкен мәселе қарастырып жатқан. Оның бірінші мәселесі мына жұмыс таппаған жастарға, жұмыс таппай жүрген жастар енді мамандық алғаннан кейін олардың жаңағы тәжірибесі жоқ деп көбінесе жұмысқа орналасамай жатады. Сондықтан да олар болашақта қалай жұмысқа орналастыру ретінде бүгінгі жәрмеңкеде айтылды. Диплом мен ауылға бағдарламасына қатысқан жас мамандардың айлығы 150 мың теңге. Сондай-ақ мемлекет баспана алу үшін тиімді шарттармен несие алуға көмектеседі. Айта кетейік, 2009 жылдан бері Әуезов аудандық бос жұмыс орын жәрмеңкесіне 4000 түлек қатысыпты. Оның басым бөлігі Алматы облысындағы білім ордаларында мұғалімдік қызметке тұрған. Жадырау Маржан, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.